Hayırlı kеш. Bugün bizde 7-nji sabak. Bugün biz ақпаратты ауыстыру деген немесе тасымалдау деген бір тарау есептер бастаймыз. Бұл жерде негізі бүгін қарастыратын есептер ол қайтадан өлшем бірліктері, бірақ соның ішінде кейбір есептер бар екен. Қанша есе үлкен, қанша есе кіші, ғана флешкеге қанша аяу сияды, қандай немесе қандай жылдамдықпен барады, қанша жылдамдықта қанша ақпарат алмасады деген секілді сондай есептер бар екен. Жалпы ақпарат өлшем бірлігі деген ең кішісі ол бит, өз білеміз, яғни ол егер клетка деп алатын болсақ, жалпы өздеріңіз уже мынаны уже көріп қойғансыздар, мен қайта қайта айта бермес үшін. Бірақ бұл жерде кейбір жағдайда бит деген нәрсе бар, сіздер шатасып кетпеуіңіздер. 1 килобитте неше байт деген сұрақ болып қалмайтын шығар енді, бірақ сонда да егер болса, мысалы 1 килобитте неше байт бар деп айтатын болсаңыздар, 1024 деген уже қате болады. Себебі килобит және килобайт екеуі бір емес. Сол нәрсеге назар аударасыздар ғой. Өйткені енді ондай сұрақ болмайтын шығар, бірақ сонда да қисық сұрақ болып келсе, мысалы 1 килобитте неше байт бар дейтін болса, барлығы 1024 деп жазатын болса қате болады. Себебі килобит ол 8 есе кіші. 1 килобайттан 1 килобит 8 есе кіші. Себебі 1 байтта 8 бит бар деген сөз ғой. Енді білмеймін, енді мынаның барлығы кеп қала ма келмей ме, бірақ сіздер біліңіздер, әзірше енді оқулықтарда ең үлкен өлшем бірлікті йотабайт деп берілген, 2-нің 80 дәрежесі. Негізі мынаны бірсыпыра өздеріңіз қарап өтсеңіздер, қазіргі уақытта петабайттармен жұмыс істейді. То есть петабайттар деген сөз өте үлкен тасымал, өте үлкен серверлерде петабайттармен жұмыс істейді, компьютерлерде терабайттармен жұмыс істейді, гигабайт, 1 терабайттар келіп жатыр. Флешкалар көбіне мегабайт және гигабайттарға өтті. Терабайттар енді компьютерлер, петабайттар серверлерде, эксабайт мәлік, енді ел қолданып жатқан шығар, бірақ жалпы біліңіздер, қазіргі уақытта оқулықта берілген ең үлкен өлшем бірлік ол йотабайт. Ол 2-нің 80 дәрежесі. Енді бірден есепке өтейік. Есепте мынандай беріледі. Сіздерге де енді қолдарыңызда ручка қағаз бар. Мынандай сұрақтар болып қалуы мүмкін бірінші есеп ретінде. Мысалы 2 мегабайтта ақпарат 64 килобайттан неше есе үлкен дейді. Осыны шығарып көріңіздер. Чатқа жазып көріңіздер. Zoom чатқа. 2 мегабайт неше есе үлкен 64 килобайттан. Немесе бір сұрақ ретінде болуы мүмкін. Мысалы 2 мегабайт флешкеге неше 64 килобайттық файл салуға болады деген секілді деген. Енді осы төңіректегі сұрақ. Бұл алмастыру және табу, айырмашылықтарын табу. 32 есе. 32 есе үлкен. Тағы қандай жауаптар бар? Негізі енді бұл жерде де математика сәл керек болады, өйткені мынау ауыстырған кезде шатасып кетпес үшін. Сол үшін математикаға, енді информатикада бір туысқан ретінде математиканы, сол үшін бұл жерде де есептер бар. Я негізі 32, оны қалай таптық, мен арасында білмей қалғандар болатын болса, мен көрсете салайын. Бұл жерде бір нәрсені түсіну керек. Мысалы мегабайт, килобайт деген кезде, енді сіздер әрине біз білеміз, ең кіші өлшем бірлік бит екенін білеміз. Бірақ егер мынаны битке айналдырып, мынаны битке айналдырғанша, одан мына осы екеуінің қайсысы кіші, сол кішісіне дейін айналдыру керек. Мысалы біздің жағдайда килобайт кіші, яғни 64 килобайт. Сонда мегабайтты килобайтқа айналдыру керек. Сонда біз дегеніміз сол 2 көбейтілген 10-24, өйткені 10-24 мынау мегабайт еді да, мынау мегабайт еді. А мынаны көбейтетін болсақ бізде килобайт таптық. Сонда біз 2 осыны көбейтетін болсақ бізде 2048 килобайт. Былайша айтқан кезде 2 мегабайт деген 2048 килобайт. 64 килобайт деген сөз уже болды, екеуі де килобайт пен килобайт. Сөйтеміз да осыны 64-ке бөле саламыз. Енді 3-тен бөлеміз. Ну, жалпы 32 шығады негізі. Мен кәдімгі бөліп шықсаңыздар 2048. 32 есе үлкен. Енді осы сұрақтың төңірегінде мынандай сұрақтар келуі мүмкін. Мысалы, әртүрлі ғой, енді мысалы айтады,
2 мегабайттық флешкеге там 128 там 64 килобайттық файлдың қаншау сияды. Немесе енді ол мысалы бізде 32 файл бар 64 килобайттықтан. Бізге қандай мөлшерде ақпарат береді? Немесе қандай флешке керек соған сәйкес? То есть сол сұрақ бір-біріне айналып келе береді. Ол үшін сіздер кішігірім тасымалдау енді йотабайт пен зетабайт кеп қалмайтын шығар деп ойлаймын, бірақ мынау көп жағдайда келетіндер мынау және мынау кеп қалуы мүмкін. Енді редко былай йотабайт деп зетабайт деп кеп қалуы мүмкін, бірақ сонда да біле жүріңіздер. Енді екінші сұрақ, екінші есепке қарап көріңіздер, екінші есеп бітеді. 448 биттен тұратын кітаптың көлемі 700 мегабайт компакт дискінің қанша бөлігін алады дейді. Кітаптың және қосымша ретінде ақпарат берген, кітаптың бір бетінде шамамен 64 символдан тұратын 64 жол бар деп есептейді. Бұл жерде қарап отырсаңыздар, біз бір символ қанша байт екен білмейміз. Немесе қанша бит екен білмейміз. Егер ондай нәрсе берілмесе, онда сіздер түсіне керексіздер, бір символ ол бізге бір байт екендігін түсіне керекпіз. Егер берілмесе, кейде беріледі негізі былай, кейде беріледі, кейде берілмейді, бірақ берілмеген жағдайда біз автомат түрде бір символ бір байт деп есептейміз. Енді осы есепті шығарып көріңіздер, екінші есепті калькулятор болса, қолда калькулятор болса, калькулятормен шығара беріңіздер, себебі ENT-де калькуляторға рұқсат береді. Бірақ енді оны да қолдану керек. Қолдана алу керек деген. Айтқандай, бұл 7-ші есептің материалы. Бұл 7-ші есептің материалы. То есть 7-ші есептің деп, 7-ші сыныптың материалы. 7-ші сыныпта осындай нені береді. Вот 57344 байт дейді. Так, бізге сұрақты дұрыс түсініңіздер. Сұрақта бітеді. Бізге қанша байт екенін сұрап тұрған жоқ, бізге айтады. Мынау бізде дисктер бар ғой, компакт дисктер. Негізі компакт дисктің сиымдылығы әртүрлі де, 600-ден бастап 750 ма, 750-ге дейін деп айтады да негізі. Сол кезде мегабайт көп жағдайда средний 700 мегабайт деп алады бір диске. Сізге айтады, осы кітапты дейді да, осының қанша бөлігін, мысалы, CD-ROM-ға салатын болсақ, CD диске қанша бөлігін алады? Немесе қанша процентін или қанша бөлігін алады деп айтайық, өйткені бұл жерде бір деген сөз ол деген 100% деген сөз ғой. Бізге бөлігі деген сөз 0.001 бір нәрсе болу керек. Екіншісі, жалпы сұрақ түсінікті ма? Түсіндіңіздер ма? Не сұрап жатқаным? Дискінің қанша бөлігін алады деп тұр Жауап бар ма? Хотя бы бір адам 0.125 дейді. 0.125. Жақсы. Менше одан да кіші сияқты. 0.125 деген процент па? Әлде 0.125 деген өзі негізгі саны ма? Өйткен процент дейтін болса, возможно, сол дұрыс келеді деп. Өйткен шамалым сондай болады. Жалпы мейлі оны уақыт қатты құртпай-ақ өзім көрсете салайын. Бұл жерде бірден шығару жолына мына жерге кішігірім жерге жазып өте салайын, қалай шығаратындығын. Әрине сіздер енді біршама дұрыс шығарған жарыстар деп ойлаймын, то есть шығару жолдарыңыз дұрыс болған шығар деп. Бұл жерде бітеміз. Біз алдындағыдай ақпаратты өлшеген кезде кітаптың жалпы символдарын тауып аламыз да, соған байланысты бит байтқа түрлендіре аламыз. Енді біздің жағдайда
448 деген ол бет тұрады, ол бет. Көбейтеміз, әр бет нергі жас болған. Әр бет, яғни бір бет шамамен 64 символдан тұратын 64 жол бар. Яғни 64 жол бар. Көбейтеміз, және әр бір жолда 64 символ тұрады. Символ. Енді бұл жерде бізге барлығы, егер қателеспесем, тоқтар дұрыс шығарса, 57344 байт бар. Байт. Енді бізге сұрақ қандай? Бізге осы байтты 700 мегабайтқа қанша несін құрайды дейді. Оны құрау үшін біз білу керек, 700 деген килобайт емес, мегабайт. Біз айттық, егер екеуі бірдей болса, екеуін де бір шамаға, ең кіші шамаға келтіру керек. Енді бізде кіші шама байт болып тұр. Онда сіз қате болып тұр ма? Жарайды, енді қате болса, мен есеп салайын мен калькуляторымда. Бізде 448, 64, 64, яғни 64-тің квадраты, 64-тің квадраты көбейтілген 448. Мынан да үлкен сан шығады екен. 18, 35, 708. То есть, өзі қате екен. 18, 35, 708. То есть, осындай мегабайт, осындай байт бар. Осындай байтты біз, енді бір әрине бұны килобайтқа түрленсе, бірақ мен кішісін сіздерге үйреткенім, сіздер әрдайым кішісіне түрлендіріңіздер, кішісіне, яғни байтқа. 700 мегабайт деген бізде килобайт емес. 700 мегабайт деген сөз көбейтілген мегабайт, оны 1024-ке аударсаңыздар, бұл килобайт болады. Әлі келген жоқ. Сол үшін тағы да 1024-ке көбейтеміз. Сол кезде ғана байт болады. Яғни осы екеуін көбейтіп, мына жерге істей салайын. Бұл бізде мынау кітаптың салмағы, кітаптың көлемі. Енді біз мынау 700 мегабайт бұған көбейтеміз 1024-ті. Сол кезде бізде килобайт шықты. Бұл килобайтқа көбейтеміз 1024-ті. Не шықты? Бізде жалпы дисктің байтқа түрлендіргендегі мәні шықты. Енді бізге айтады. Осы бізде осы бар, бірақ қараңыздар, сіздер мынаны бөлмейсіздер. Бұны мынаны бөлмейсіздер. Өйткені сіздер олай бөлетін болсаңыздар, яғни 18 35 2 208-ді осыны бөлетін болсаңыздар, сізде 400 ол қате болады. Не үшін қате? Себебі сіз 400 деген сіз қалай есептедіңіз? Сіз примерно айтқанда осы дискке қаншауын салады деп салдыңыз. Бірақ бізге сұрақтың өзі былай беріледі. Қанша, то есть бұл 400-ден бірін ғана қалып тұр, 400-ден бірін ғана бөліп тұр деген сөз. Сол үшін бізге керісінше қылу керек. Яғни 18 35-ті 0008-ді бөлеміз. Мен жақсы айтып отырайын. Сіздер енді калькулятор қолдана аласыздар деп ойлаймын. 700 көбейтілген 1024-тің квадраты мынау болады. Жақсы жазамыз. Осыған бөлеміз. Сол кезде қарап отырсаңыздар, мынандай болды. Бұл не деген сөз? Бұл деген сөз осы компакт дискінің осы ғана бөлігін алады деген сөз. То есть бізге егер есептейтін болсаң, алымы бөлімімен шатасып кетпеңіздер. 4-тен 1 бөлігі дегеніміз дұрыс емес. Себебі бізде байтпен түрлендірдік, нанта байтқа түрлендік. Бізде 1-ден 400 болды. 400-ден 1-ні бөлігін ғана қамтиды деген сөз. А бұл деген сөз 0.0025 деген сөз. Түсінікті ма? Я көре салайыншы, бірді тағы қой. 1 бөлінген 400. 1 бөлінген 400. Түсінікті ма? Не үшін 400-ден 1 немесе 10.025 екендігі? Гүлжан Алапай, сізге 4-ден 1 дегені қате болады, себебі сіз мүмкін килобайтты, килобайтпен байтпен бірдей бөліп жіберген шығарсыз. Яғни 700 көбейтіп 1024 бөлінген 18 байтты. Сіз олай бөле алмайсыз, себебі сізде екеуі де бір ортақ байттарға келмеген. Осы нәрседен өте назар аудару керек. Ол өте
негізі енді тесттерде болған кезде мысалы 4-тен 1, 400-ден 1 деп енді келсе, сіз 4-тен 1 десеңіз уже қате болады. То есть біліп тұрсаңыздар, мына есеп шығарып тұрсаңыздар да қате шығарып кетесіздер. Содан өте назар болу керек. Сұрақ бар ма? Қалай шығарғанымыз, не істегеніміз? Және шатаспаудың жолы мүмкіндігінше ең кіші өлшем бірлігін тауып алыңыз, соған сенімді болыңыз, соған дейін түрлендіріңіз. Жоқ, екеуі де битке айналған жоқ. Екеуі де байтқа айналдырдық. Себебі мен айттым, мына жерге 448 64 64 көбейткен кезде бізде 1010-да мынандай үлкен сан берді да, бұл символ болды. Бірақ мына жерге қанша бір символ, қанша бит, қанша байт екен бермегендіктен, ол біз автомат түрде бір байт, бір символ, бір байт деп аламыз да. Сөйтіп мынау символ, мен символды өшіріп тастап байт деп жаза салдым да жайған. Сол кезде мынау байтқа түрленгендігі. То есть бізде барлық символдардың саны мен бірден байт қыла салдым да, өйткені бір байт бізде бір символ бір байт екен. Кейіннен барып 700 мегабайтты майда бөлшерім байтқа дейін түрлендірдім. Түсінікті ме? Сұрақ бар ма? Қалай шыққанды? Егер сұрақ жоқ болса, мына үшінші тестті қарап көріңіздер. Үшіншісі бітеді. Яғни Асхатта көлемі 8 гигабайт флешкі бар. Асхат флеш жады әр бетінде 50 жол, әр жолында 40 символ бар. 400 беттік қанша электронды кітап сақтай алады дейді. Бұл жерде де енді қатынасыз қой енді. Қаншаның бөлігі, қаншауын сақтай алады деген секілді. Шығарғандарыңыз бар ма? Әлі шығармапсыздар ғой. Үшінші есеп. Қарап отырсаңыздар, бұл жерде бір символ бір байт деп арнайы көрсетілген. То есть бұл жерде уже шатаспайсыздар точно екен. Мына жерде берілмесе де енді сіздер уже есептей берсеңіздер болады.
Есеп шығарсаңыздаршы, калькулятормен зыр-зыр еді. Нөл бүтін, ну так, хорошо, жақсы. Негізі логикам бір нені біліп алсаңыздар, бұл ары қарай шығарыла берді. Енді мен айттым, сіздерде бүйтеді. Сұрақты дұрыс оқысайтын болса, сұрақты оқитын болсаңыздар, сұрақ не дейді? Сұрақта өзі сұрақ қаншауын сақтай алады? Осында кітаптың дейді, қаншауын сақтай алады дейді. Сіз как будто нанчағана бөлігін дейтін болсаңыздар, бұл сізге мына кітаптың көлемі өте үлкен екендігін көрсетіп отыр. Түсініңіздер ма? Сіздер сұрақтың өзіне назар аударсаңыздар, сіздерде қанша есе үлкен деген жоқ, қанша есе қанша бөлігін алады деген, бұл жерде қанша осында электрондық кітаптың дейді сидыруға болады, салуға болады деп тұр сұраған шамамен. Не жерде, бұл жерде де шамамен кетеді. Қазір жаңадан қосылғандар үшін айтасылайын, бұл жерде бізде қазір сабақ болып жатыр. Егер сабақ өшіп қалса, осы сілтемемен қайталап кіре бересіздер. Жақсы, мен өзім көрсетейін. Мысалы, 3-ші есепте бүйтеді айттық, 8 гигабайт дедік. Алдымен 8 гигабайт емес, мен электрондық кітаптың өзін табалайын, электрондық кітаптың көлемін. Біз білеміз, 50 жол және 40 символ 400 бет және 1 символ 1 байт. Яғни мына жерде 1 символ 40 символ болса, 40 байт деген сөз. Мен бәрін уже байттан бірден аударамыз. Сонда біз 400 бет көбейтілген әр бетте дейді 50 жол бар. Көбейтілген әр жолда 40 символ бар. Символ. Бұл бізге жалпы символдар саны немесе біз білеміз, яғни бұны көбейтетін болсақ, 200 яғни не жерде 8 0 1 2 3 ай 8 4 0 22 8. Біз бізде 800 000 не 800 000 символ немесе мынадай бір символ 1 байт болса, бұны бірден байт деп аласақ болады. Енді бізге бұл байт саны, байттар саны бар. Бірақ қараңыздар, сіздерде мына жерде мегабайт болса, мына жақта гигабайттық флешка берген. Гигабайттық флешка дегеніміз не? Гигабайттық флеш дегеніміз 8 көбейтілген 10-24 не болды? Бұл бізде мегабайт болды. Көбейтілген 10-24 не болды? Килобайт болды. Бізде байт. Көбейтілген 10-24 байт болды. Екеуі теңесті. Енді осыларын көбейтіп, наған бөлеміз. Енді 8-ге көбейт, 8-ге көбейт деп, мына жерде бірден 8-ді қысқартасылық. Өйткені, егер сіз логиканы білетін болсаңыздар, мына жерде 8 көбейтіп, мына жерде 8-ді бәрібір бір болады да өзі. Яғни мына 10024-ті, я 2-нің 30 дәрежесін деп айтайық, 2-нің мына 10024 10024 деген әр қайсысы, негіз калькулятормен егер 2-нің 10 дәрежесі, 2-нің 10 дәрежесі, 2-нің 10 дәрежесі, бұл деген сөз дәрежелер, яғни көбейту болатын болса, дәрежелер қосыласылады да 30 болады. 2-нің 30 дәрежесі бөлінген 100 000. Ол үшін мына калькулятормен шығара салайын. То есть 2-нің бізде егер калькуляторды қолдануды дұрыс үйренемін, мен көрсетейін. 2-нің 30 дәрежесі бұл деген сөз мынау сан. Осыны бөлеміз 10 100 000 еді. 100 000 бөлім. Сол кезде мынау шама шықты. Бұл не деген сөз? 10737. Яғни дұрыс жауабы 10737. Бұл жерде сұрақты оқысаңыздар, қаншауын сақтай алады дейді да, қаншауын осы 8 гигабайттық флешкасы. Яғни бізге керек мән мынау мән. 10737 деген. Түсінікті ма? Мүмкін 093 деген нәрселер ол скорее всего бір бөлінген болған шығар. Яғни бір бөлінген 10737 деген нәрсе болатын болса, примерно мына жерге Гүлзат апайымыз жазғаны ол керісінше шығарған екен. Бізге бөлігін емес, бізге қаншауы сияқты деген сөз. Түсінікті ма? Шығару жол. Егер түсінікті болса, 4-ші есепті бір қара жіберейік, бұл 4-ші есеп 1-ші есепке ұқсас, сәл басқаша қылып түрлендірген, бірақ негізгі логика бір. 1-ші есептен 4-ші есептің шығару жолы бірдей почти.
Жалпы осылай есептен барлығы шығару жолдары бірдей негізі қарап отырсаңыз. Бірінші есеп бүйтеді. Жедел жадының көлемі дейді да. Бізде енді екі түрлі алда енді памяттың екі түрлері болады. Жедел жады және жесткий диск және SSD SSD және не деген бар? Жесткий диск бар, да? Флешка бар және жесткий диск бар. Флешка енді былай дейді, флешка дейді 512 мегабайт. Мынау қатқал диск деген мен жесткий диск, қатқал дегеніміз жесткий 128, яғни айтады, қатқал дискінің көлемі дейді. Жедел жадыдан қанша есе, мына жерде әрбір сөзін қараңыз, қанша есе артық. То есть қайсысы артық? Бізде қатқалды сұрап жатыр. Дискі қанша есе жоғары, қанша есе екен. Шығарып көріңіздер. Сөйтіп, чатқа, анау Zoom-ның чатына жазсаңыз, ол шығарған екен. Жауаптай ма? Бір жерден бірден айта салам, подсказ кіретін. Бұны байтқа дейін, битке дейін, килобайтқа дейін айналдыруын қажет жоқ. Мына жерде мегабайт ең кішісі, яғни гигабайтты мегабайтқа айналдырсаңыздар, уже ары қарай шығасыздар. Бізде екі, я дұрыс, 256. Бізде екі түрлі өлшем бірлік бар. Мен айттым, егер де екеуіне қарайсыздар, мысалы екеуінің ең кішісі қайсы, соған дейін түрлендіресіздер. Одан кейін ары қарай битке дейін түрлендіруің қажет жоқ, себебі калькуляторға сыймай қалады. То есть мегабайт бар, бізде 512, яғни бізде ең кішісі әзірше 512 мегабайт бар, да? Енді бізде 128 гигабайт бар. 128 гигабайт дегеніміз, яғни мынау бойынша қарайтын болсаңыздар, иә, көбейтілген 1024 бұл бізге мегабайтты береді. Яғни мегабайт пен мегабайт сәйкес, сол үшін бізде мына үлкенді осыған 512-ні бөле саламыз. Яғни 512 мына екеуі 2-ден болса, мына екеуі сонда көбейткенде 256 есе артық. То есть сұрақтың өзін қараңыз, 256 есе артық. Бұл бізде өлшем бірліктерін ауыстырып түрлендіру қанша бөлігі қанша есе артық деген есептерге байланысты есептер. Енді келесі есепті, мына жерде мен айтайын. Келесі есеп бізде келесі тақырып, бұл жерде жеткізу, тасымалдау немесе өткізу. Көбіне бұл мегап нелерге келеді да? Иә. Көбіне бұл біздің нені ақпаратты жылдамдықтарын тексереді. Жылдамдықтар негізі ақпараттың жылдамдығын, мына жерге оқулық бойынша дейді, осы үш түрлі параметрімен есептейді. Тиімділігін, тиімді жұмысы. Біріншісі ол желінің өткізу қабілеттілігі. Өткізу қабілеттілігі дегеніміз уже жылдамдығы, да? Қанша битті, қанша килобит секундта, қанша ақпарат өтеді дегеніміз. Одан кейін сенімділігі, яғни сіз жіберген ақпаратыңыз до конца баратындығы. Және құны. Құны деген сөз бұл жерге бізге қандай компьютерлер, мысалы сіз бір ғана компьютер қосатын боласыз ба, әлде бірнеше компьютер қоса аласыз ба деген секілді. Бұл жерде осы үш нәрсені келу мүмкін, енді бұл теориялық көрінеу сұрақ, бірақ бұл жерде соның ішіндегі желінің өткізу қабілеттілігі бойынша есептер келу мүмкін. Мынандай нәрсе бар, бұл бот деген нәрсе бар, бот деген боты емес, боды, боды деген сөз, біз үйреніп қалған килобит секунды деген нәрсе бар ғой, кейде бит секунды деген бар ғой, килобит емес, бит секунды деген ең кіші өлшем бірлік бит секунд деп айтамыз ғой жылдамдықты, бірақ кейде бот деп беріп қалса, бұл қандай өлшем бірлік, қате ғой деп қайтып неғылмаңыздар. Бұл оқулықта да бар, қателеспесем, 8-ші сыныпта ма, 7-ші сыныпта ойын. 7-ші сыныпта ең кіші өлшем бірлік, біз бит, өлшем ақпарат өлшем бірлік бит болса, жылдамдығы есептейтін ол бот деп саналады. Бір ботта, яғни бір бот деген сөз, бір бит секунд, бір битті бөлеміз бір секундқа деген сөз. Яғни бір секунд, бір бит секундта қанша
bitti жібере аламыз деген сөз ғой. 1 bit секунд деген сөз. Енді бұл жерде не нәрсе бар? Біз үйреншік нәрсеміз бар, иә, мысалы біз килобайт дегеніміз бар, мегабайт, гигабайт деген. Бірақ мына жерде жылдамдықтарға келгеніңіз әдейі шатастырып алмас үшін оны bit секунд деп алған. Bit секунд деген сөз әр бір клетканың алмасуы. Қарап отсаңыздар, мына жерде килобит, мегабит, гигабит, гигабит секунд. Секунд, секунд. Секунд деген сөз болады әрден және килобит болады. Осыдан шатаспамаңыздар. Өйткені есептерде болуы мүмкін де, кейбірлерде қанша килобит секунд болатын болса, сіздер 8 деген нәрсемен шатасып отырасыздар әрдайым. Міне, мына жерде өлшем бірлігі 1 байт секундта, яғни былай бермейді, бірақ беріп қалған өзі 1 байт секундта бізде 8 бит секунд деген бар. Яғни кәдімгідей 1 байтты 8 битпен түрлендіре аламыз. Артына бәріне секунд секунд деген сөз. Килобит деген сөз 2-нің 10 дәрежесі. Енді қараңыздар, кило, мега, гига дегеннің барлығы біз білеміз, иә. Бірақ біз қалай білетін едік? Килобайт деген сөз 2-нің 10 дәрежесі. Килобайт байтқа келеді. Байтқа еді. Бірақ мына жерде байт деген сөз жоқ. Қарап отсаңыздар, 2-нің 10 дәрежесі. Яғни мына жерде жазатын болсам, біз білетін едік. Мысалы, 1 килобайтта біз білеміз 10-24 байт еді, де. Ал 10-24 дегеніміз 2-нің 10 дәрежесі байт еді. Енді тура сол сияқты 2 килобит деген сөз, бұл да тура сол 1024. Бірақ байт емес, килобит болғандықтан бит болады. Килобит, килобит. Сол үшін мына жерде 2-нің 10 дәрежесі бит. Түсінікті ме? Мен алдында бір көпір есепті көрсеткен едім сіздерге. 1 килобитте неше байт бар деп. Осындай бір есеп бағаны алдында көрсеткен едім ғой. Килобайтта 1024 байт емес, себебі бұл килобит, мынау байт. Яғни 8 есе деген сөз, 8 есе кіші деген сөз килобайттың. Қазір енді уақыт өшіп қалады. Осы сілтемемен қайтып кіреміз. Біз ары қарай есептерді қарайтын боламыз. Өшерге дейін сұрақтарыңыз бар ма? Сұрақтарыңыз бар болса, аудио менде қойсаңыз болады. Бәрі түсінікті ғой, байт, бит, килобит, килобайт деген нәрсені шатасқамаңыз. Негізі ондай қатты басты ауыртатындай нәрсе емес, жеңіл. Так, осы нәрселер бар. Кәдімгі түрлендіргенде осыны шатастыра алмасаңыз керек. Енді мынау есептерді бір сыпыра қарай тұрыңыздар. Қазір осы есептердің бір шығарамыз. 3-4-ін шығарып, 5-6-ын да. Бұған негізі арнайы формуласы бар. Мынандай формула. Q тең Q көбейтілген үлкен Q, ол тасымалданған немесе сонымен ақпаратты өткізу немесе тасымалдау. Бұл жерде біз енді ақпаратты жылдамдығын есептейміз. Жылдамдық деген кезде әрдайым біз секунд деген бар, мысалы біз мынанша жол жүріп өтті дегенде де біз мысалы 10 метр секунды, 30 километр сағатына деген машинаның жылдамдығы секілді. Бұл жерде де ақпараттың да жылдамдығы бар. Яғни секундына қанша ақпарат өтеді, қанша ақпарат тасымалданады, өткізуге болады деген секілді. Бұл жерде формула ондай қатты күрделі емес. Q дегеніміз тасымалданған ақпарат көлемі. Жақсы. Тасымалданған ақпарат көлемі. Енді Q деген сөз арнаның өткізу жылдамдығының қабілеті, өлшемі секунд биттер саны және T тасымалдау уақыты. Яғни бізде Q дегеніміз өткізуі бит секунд, бит сек. Мынау Т дегеніміз кәдімгі уақыт секунды. Уақыт қой, Т дегеніміз. Болды осы ғана формула, біз мынау тасымалда көбіне біз I деп білетін болғанбыз, бұл ақпараттың көлемі еді. Мынау енді Q деп беретін болса, бұл бізде тасымалданатын ақпараттың көлемі. Енді сәл шатастырмас үшін I деген жалпы есепте, мынау тасымалданатын. Мына кіші Q деген сөз жылдамдық, T дегеніміз уақыт. Енді бірінші есепті қарап көріңіздер. Бірінші есеп ондай қатты күрделі емес, бізге айтады. 5 мегабайт ақпаратты 64 килобит секунд. Мына КБ деген сөз килобайт емес, килобит секунд жылдамдықпен тасымалдау үшін қанша уақыт қажет? Уже осы формуладан шығады бізге.
Kilobayt pen türlü bir jüven yoksa pa? 80 sekunda. 80 dedi. Bu prinsipi onda köpsiniz 80 dediniz, onda şarası. Bu biz ne dediğimiz? Biz айттық, ya. Kilobitte kalay istegenimiz ıngaylı. Sizler mümkün, nanday o mümkün, nanday boğup kötpeseniz, şatastır olmasanız. 5 köbitilen 10-24 bizde kilobayt oldu. Kilobayt. Kilobayt. Nezerde kilobit. Bu iki öz şanımen kimeye kaldı. Sol için iki öz keltürü için nana kilobayt kaytılap 8'e köbitemizde sözde kilobit oldu. Yani osu mende biz eğer böyle bizge vaxt gerek olsa, onda vaxt beretin olsa nana ya, bunu esep ketin olsa, misal bizge kalkulator gerek endi. Bizden kalkulatorımız boyunca bizde 5 megabayt var. Onu köbitemiz 1024 kilobayt болды. Kilobayт. Енді осы килобайтты біз килобитке айналдыру үшін жай ғана көбейту 8 десек, осы бізде килобит болды. Бізде осы мән ол не деген сөз? Жалпы ақпарат. Енді сіздер де 80 секундты қалай шығардыңыздар? Енді мен осыны бөлемін 64-ке. 640 шықты. Сіздер берген 80 дегеніміз қате. 80 секунд емес 640. Не үшін? Себебі сіздер неге килобайт деп есепте жүргенсіздер. Егер килобайт екеуінде мен айттым ғой сіздерге, жылдамдық әрдайым килобитпен есептеледі. Бит ол жерде байт емес. Я 8-ге немесе 8-ге көбейту керек еді. Я өткені сіздерге айттым. Түсіндің бе? Енді келесі есепті қарап көріңіздер, шатастырмын. Бұл жерде де тура сондай секілді логика деген, то есть формула бар. Екінші есеп. 600 беттік кітаптың әр бетінде 36 жол, әр жолында 64 символ бар. Осы кітаптағы ақпаратты 64 килобит секунд жылдамдықпен тасымалдауға қанша уақыт қажет? Бұл принципе сол есеп, бірақ сәл өзгертілген. Қарап отсаңыздар, мен жерде бір символ қанша екенін көрсетпеген, сол үшін автоматты түрде бір символ бір байт деп кетеді. Көрек, қатесіз ба? Сіздер жазған қате жоқ па? Так. Бізде не? Байт. Ем, мынандай мәндер шықты. 64 екен. Тағы қандай шама бар? Сіздерде шамаларыңызда әртүрлі болып жатыр ғой. Мен де бірақ жаза берейін алдыңғы бетіне. Мына жаққа. Бізде 600 бет ақпарат бар, то есть 600 бет бар. 600 бет көбейтілген 36 жол көбейтілген 64 символ. Бұл бізге жалпысы, да? Жалпы дегеніміз бұл жерде ол кюміз. Тыны табу керек. Бірақ бізде не берілген? Кіші кю берілген, ол бізде 64 кило бит деп жазып қойшы, бит секунд.
Енді бізге жалпы бір бит бір символ екендігін көрсеткен. Бір символ бір битпен бергенде сол. Жоқ, бізде бір битпен бермейді. Бір символ бір битпен бермейді. Кем дегенде егер берілмесе ол бір символ 8 бит болады негізі. Яғни бір 8 бит немесе бір байт қой енді бір байт. Бір байт дегенім 8 бит қой. Екеуі бірдей емес, бит пен байт бірдей емес деді ғой, 8 десе. То есть бұл жерде бойынша барлығын есептеп аламыз, яғни бізге жалпы энергия мынау бойынша, төменге жазсам, арға жазсам. То есть енді калькулятор есептеп көбейтетін болсақ, 600 көбейтілген 36 көбейтілген 64 дейді. Бұл бізге мынандай үлкен шаманы берді. Бұл 1 3, 8, 2, 4, 100 не байт. Көбейтілген 8-ге сол кезде битті береді бұл. Енді пока үстіп қалдыра салайын. Енді қараңыз, мына жерге 64 килобит. Килобит деген сөз, мынау деген сөз битке айналдыру үшін 64-ті көбейтеміз 10^24-ке. Бұл сол кезде бит секунды болады. Енді бізге секундына осы беретін болса, мынаны жай ғана бөле саламыз, мынаны. 8, оған бөлеміз 64, бөлеміз 1024. Сіздерде қалай үлкен сан шығып кетіп жатыр? Жүз алпыс сегізде 75 секунд шығып тұр. Қалай есептедім? Бізде формула бар. Q тең Q кіші Q көбейтілген T. Бізге не керек? Бізге T керек. Ол үшін, яғни T тең үлкен Q бөлінген Q-ға. Енді есептейтін болсаңыздар, міне мынаны 1380 24 0300 көбейтілген 8 сол кезде ғана битке айналды. Осыны мынаған көбейтем, яғни 64 ол килобит еді, көбейте 1024 битке. Я, шамалағанда 169 секунд болады. Енді осы жерде бөліп-бөліп тастаған кезде негіз нағыз шам, нағыз емес, тура шама 168-ге 75 секунд деген сөз. Сіздерде 2880 минут, там бір біле, деген ондай қайдан шыққан білмеймін, бірақ негіз шығару жолы осы. Қиын болып отыр ма? Түсінбей жатсыздар, түсінбей жатсыздар ма? Бұл жерде жай логика ғой енді. Логика болғанда өздеріңіз жақсы сұрақ түсініп алдыңыздар да, ойша ғой, ойша формуламен түрлендіріп көрсеңіздер болады. Сіздерге бір секундта мынанша ақпарат жіберсе, мынау жалпы осынша ақпаратты қанша секунд керек болатын болса, осыған бөле саламыз ба болады. Иә, бұл жерде есеп бір формула болғанмен түрленіп жатыр ғой әртүрлі. Сіздер килобитпен, сондағысы килобит және килобайт қой, сіздер шатастырып жатқан. Жақсы, келесі есепті қарап көрейік мүмкін. Пока міне маған енді үшінші есеп қарап көріңіздер. Бұл жерде бүйтеді, бізге беріледі 20 килобит секунды жылдамдықпен 5 секунд дейді, ішінде қандай ақпарат көлемін тасымалдауға болады. Енді бұл енді қатты қиын емес. Сізде 20 килобит секунд бар, 5 секундтың ішіне қанша ақпарат жібере аламыз? Принципі мына формуласында тұрмын, сізге Q-ді табу керек, үлкен Q-ді табу керек. Өйткені сұрап тұр, ақпарат көлемін қанша тасымалдауға болады деп. Ақпарат тасымалдау, ақпарат көлемі. Екеуін көбейте саласыз, сол кезде 100 не болады? Жүз КБ дегеніміз килобайт па? Енді негізі ақпарат көлеміне келген кезде сіздер битпен айта алмайсыздар, килобит деп айтпайсыздар. Килобит, килобайт,
megabit деп айтпайсыздар. Өйткені заңдылық бойынша килобит биттермен айтылып тек қана жылдамдыққа тиесілі деп, өйткені шатастырып алмас үшін. Сол үшін 100 килобит деп айтатын болсаңыздар, ол қате болып саналады. Негізі қате емес есептегенде, әрине килобит деп, бірақ ақпарат көлеміне келдірген кезде мүмкіндігінше байтқа айналдырыңыздар. Жоқ дегенде байтқа ар кетсе килобайттен көресіздер. Бірақ битпен қалдырмауға тырысыңыздар. Тіпті килобитпен. Қанша болады жауабы? Біз бір байтқа айналдырған дейді, шамалап болса. Дұрыс. Егер килобит қайналдыратын болсаңыз, Селенора апай ма? Негізі дұрыс, 128.000-12.800 байт дегеніңіз де дұрыс. Бірақ ол ана жерде мысалы тест түрінде берілсе, егер тура сол мәні болмаса, 12.5 килобайт десе, уже осыны білмейсіздер. Қалай есептедік? Бұл жерде ондай қатты күрделі емес. 20-ны 5-ке көбейттік. 20 көбейту 5 ол бізге 100 килобит, килобайт емес, КБ дегеніміз ол килобит. Оны біз міндетті түрде байтқа айналдыру керек. Егер шатасып отсаңыздар, онда К дегеніміз кило деген 1024. 1024-ті бұны тең дейміз, сол кезде 100 көбейтілген 1024. Сонда бұл бізге битті береді. Бұны біз қайтадан байтқа айналдыратын болсақ, онда бұл жерге байтқа айналдыру үшін битті 8-ге бөлеміз. Мына екеуін қысқартсақ, сол кезде бізде 128 болады. Онда мерге 12.800 байт болды. Байт. Бұны аударатын болсаңыздар, 12.5 килобайт болады. Килобайт. Азат Мұрзан да битіп жазғаныңыз килобит па деп қалмай отыр. Килобайт болады. Дұрыс, үшінші есеп. Енді сіздерге төртінші есепті қарап көріңіздер. Төртінші есепті. Төртінші есеп бітеді. Өлшемі 525 килобайт файлды. Енді қарап отырсаңыздар, мынау үлкен шамамен берген, битпен берген. 33600 бит секунд жылдамдықпен қанша уақыт ішінде тасымалдауға болады? Яғни мына ақпаратты мынандай жылдамдықта қанша секунд кетеді? Бұл негізі шын есептер кейде болады. Мысалы, видеолар скачать еткен кезде сіздің интернет жылдамдығын көресіздер, қанша секунд кететінін бәрін есептесеңіздер болады. Немесе тез скачать етсе жылдамдығыңыз жоғары, жай скачать етіп отырса, мысалы, уже содан көруге болады. Немесе керісінше өзіңіздің видеоңызды мысалы басқа жерге жүктеу үшін көп уақыт тасымалдағаныңыз сіздің жылдамдығыңыз баяу екенін, немесе желінің жылдамдығы баяу екенін көрсетеді, немесе файлдың үлкен екенін көрсетеді. Сізге не керек? Сізге Т керек. Т есептеу керек. Т деген сөз. Енді кәдімгі ғой, бұл физика ғой. Тоны табу үшін үлкен Q бөлінген К, яғни осы не, егер сол секілді кіші Q деген жылдамдықты табу үшін үлкен Q-ді бөлеміз Т-ға. Бұл енді кәдімгі формуланы түрлендіре салған. 128 секунда дейді. Килобит байт. В принципе, я бұл жерде уже беріліп қойған, бит деген ең кіші, яғни мына килобайтты байт қайналдырып ол үшін 525, кило дегеніміз көбейтілген 10.24, байт дегеніміз көбейтілген 8. Осыны бөлеміз 33600-ге. Егер бөлетін болсақ, бізде шамамыз 325.
525 көбейтеміз 1024 көбейтеміз 8-ге бөлеміз 33600. Сонда бізде 128 секунда шығады. Иә, дұрыс. 128 секунд. Яғни бізде мынандай жылдамдықпен, ал мынау деген сөз қанша бұл бізде килобит? 33600 деген килобитке айналдыру үшін жай ғана бөлінген 1024. Yaxşı. Kelesi hesaplarda emas, bir hesaptan qarayıq, son hesap qarayıq. Aytaqız, biraq son hesap qaldı. Ya 6-cı hesap qarayıq. 6-cı hesap direktlərdi deydi. ADSL qosulusu arqalı tasmaldau jıldamlığı 256,000 bit sekund osu qosulus arqalı faylı tasmaldauğa 16 sekund vaqt kerek. Faylın kölemin kilobaytta anıqta. Sizde T var, sizlerde jıldamlık var. Siz jalpı nem tabu kerek, bizde Q'du tabu kerek. Üken Q'du. Evet, 500 kilobayt gibi. Aha. 1,9 kilobayt değil mi? Yaxşı. Daha qanday mölçerler var. Şamalar var. Sizler için ne yerge dayında koyan? Kilobitke deyin aynalı dayında koyan. Енді сіздер килобайтты табу керек қой. Килобайтты табу керек. Ол үшін нана 16-ны көбейтеміз. Оңай мәні бойынша мына жерге жазайын. Мынау 2 ілмін өшіре салып. Жалпы мына жерге жазайын. Яғни бізде 256 бар. 256 мың. Бұл бізде бит, иә. Битті көбейтеміз. Бізге барлығы 16 секунд өткен мына жерге секунд болады. Енді көбіне бит секунд деп береді, бірақ мен әлі көрген жоқпын там. Мегабайт минутына деген нәрсені көрген жоқ, бірақ беріп жатса, значит, минут болатын болса 60-қа бөлінеді деген сөз ғой. Енді оны білетін шығарсыздар, қадымды мектептің жылдамдық деген нәрседен сол секілді ғой. Көбейтеміз бізде 16-ны, 16 секундты. Яғни бізге осыдан шығатын мән, яғни мен көбейтетін болсам 256,000-ды 16-ға. 256 1 2 3 көбейтемін 16. Бізде шыққан мән, мынау мән шықты. Бұл мән бізге нені береді? Бізге битті береді. Біз осыны битті көбейтеміз 8-ге, ай, кері өтірем, бөлеміз 8-ге, сол кезде біз байтқа айналдырамыз. Бізде 512 не болды? Байт болды. Бірақ 512 байт дегеніміз бөлеміз, біз килобайтқа айналдырып 1024-ке. Сонда бізде 500 килобайт деген жауап болады. Я мне да Аля пойми, говорит, сейчас 500 килобайт. И кенар пенез мне байт его вспомнил. Яхсы осы бүгінде. Мен он несе, осыған байланысты он несепті дайындап койдым, о, южымыз ретінде. Өздерің шығарып көріңіздер, дұрыс жауаптарымен. Және бірнеше варианттар, то есть, әрбір өздеріңіз шығарылған жауаптардың да түрлі өздеріңіз үй жұмысын қарап көргенге қайтадан тапсырып, өз жерге жауаптарын қарап көрсеңіздер болады. Қатемен жұмыс ретінде. Осы бізге өтейін дегенім бүгінгі тақырыбы ақпаратты өткізу, тасымалдау. Сұрақтарыңыз бар ма? Түсінікті ме бәрі? Қиын емес пе?
Егер сұрақ болмаса, онда бүгінгі сабағымыз осымен аяқталып, жазбаны тоқтатсайын.